Қайырымдылық ең асыл қасиет. Бүгінде күллі әлемді қарсқан, көзге көрінбес жау пандемияның зиянын шегіп жатқан халыққа қол ұшын беру үлкен ерлік деп есептейміз. Тығырыққа тірелген халыққа деме болып жүрген жанашыр азаматтарымыз баршылық. Осындай жанның бірі жеке кәсіпкер Арман Даубаев. Бүгінде орталық ауруханаға тыныс алу аппаратын тарту етіп, қиын сәтте қолдау білдіріп, демеу болды. Алдағы уақытта да халықтың қуанышын еселендіре түсу жоспарында екенін алға тартты. Кентау қаласының тумасымыз, Кентау қаласындағы жерлесіміз осы жердегі науқастанып, осы дем жетпей жатқан кезде біз қарап отыра алмадық. Қолымыздан келгенше мына кислородный аппаратты осы Кентау қаласына әзірше біреуін жеткізіп отырмыз. Құда қаласа жоспарда екіншісі бар. Құда қаласа ма мағуастарға етірек Алла шипасын беріп сауығып кетуін тілейміз. Жалпы мына біздің жеке кәсіпкерлік строй партнердің атынан деп білерсіздер. Қандай ерекшеліктер бар? Не істейді бұл аппараттарда? Жалпы мынау қазіргі науқастарға дем жетпей жатқан кезде сол дем алуына өкпелерінің жақсы жұмыс істеуіне қызмет береді. Бағасы қанша? Бағасы 600 мың теңге. Қайықтан алдыңыздар? Қазір көрші Өзбекстан мемлекетінен біреуін алдырттық. Тағы да жоспарлануда, пока мына шекараның жабуына байланысты. Қазір не болып тұр жағдай? Мінекей, жүрегіндегі бар мейірімін өзгеге сыйлай отырып, қолдау көрсеткен азаматқа Алланың нұры жаусын дейміз. Игі істе мұрындық болып жүрген кәсіпкерлерге мың алғыс.